Атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасы одан әрі жемісті жұмыс үшін күш-жігерді біріктіру мақсатында анаға тағзым орталығымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Екі тараптың да елдер арасындағы кәсіпкерлікті дамытуға қатысты мүдделері бірдей. Толығырақ келесі материалда. Осы жылдың наурыз айында Атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасының базасында елдер кәсіпкерлігін дамыту орталығы ашылды. Онда ісін жаңа бастаған және жұмыс істеп жүрген кәсіпкер әйелдер қаржылық емес қызметтердің барлық кешенін, сондай-ақ өздерінің бизнес жобаларын іске асыруға көмек алады. Әйелдердің мүмкіндіктерін кеңейту және әйелдер кәсіпкерлігін дамыту үшін қолайлы жағдайлар жасау, әйелдердің барлық санаттарын кеңінен қамтуды және тартуды талап еткендіктен анаға тағзым орталығымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қою туралы шешім қабылданды. Ге жұмыс жасап, енді аптасына бір рет осы жерде келіп, консультация береміз. Сұрақтарыңызды сол жерде қойып, бірге жұмыс жасаймыз. Сүймелі жұмыстарды ары қарай жасаймыз. Бағана біраз сұрақтар болды, сол сұрақтардың бәрін сүймелде көмектесеміз. Рахмет үлкен. Айта кету керек, анаға тағзым орталығында тігін тоқыма, аспаздық және би үйірмелері тегін ұйымдастырылады. Ол тек 7 ай бұрын ашылса да, осындай қысқа уақыт ішінде мұнда көптеген іс-шаралар өткізілді. Бүгін анаға тағзым орталығы Атамекен кәсіпкерлер ұлттық палатасымен бірігіп ынтымақтастық туралы өзара меморандумға қол қойып отырмыз. Бұл меморандумның аясында біз әйел аналарға қолдау көрсетпекшіміз. Ол қандай қолдау болады? Мәселен ки, біздің анаға тағзым орталығында тігін ісінің, аспаздық ісінің алғашқы курстарын өтуге болады. Атамекен ұлттық палатасы негізінен тігін ісінің кәсіби тұрғыдағы оқытуын ұсына алады. Ал анаға тағзым орталығы тігін ісінің алғашқы курсынан біз әйелдерді өткізе аламыз. Осы меморандумның мақсаты әйелдердің қоғамдағы мәртебесін арттыру саласындағы ынтымақтастықты нығайту және бірлескен қызметті жүзеге асыру. Оның ішінде қалыптасқан әйелдерге қолдау көрсету болып табылады. Кәсіпкерлерге, әсіресе ауылдық жерлерде олардың бизнесін дамытуда қол қойылған меморандум болашаққа жақсы қадам. Бұл ынтымақтастық өз жемісін береді деп есептейді әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығының өкілі. Бүгін бізде мынау өте керемет іс-шара болып өтті. Анаға тағзым орталығымен сонымен қатар өңірлік кәсіпкерлер палатасы арасында меморандумға қол қойылды. Бұл меморандумның негізгі мақсаты әйелдерге қолдау көрсету, яғни екі жақтан біз өздеріміздің күштерімізді біріктіріп, және әйелдерге осы өздерінің тұлғалық өсуіне көмектесу бағытында, егер де анаға тағзым олардың осындай адамгершілік, рухани жағынан байытатын болса, біз өз тарапымыздан кәсіпкерлер палатасы және әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығы өз тарапымыздан олардың кәсіпкерлік бағытта тұлғалық дамуын өсіру бағытында жұмыс жасайтын боламыз. Бұл әйелдерге өздерін жүзеге асыруға көмектесетін, сондай-ақ оларға біздің өзіміз бен еліміздің дамуына қомақты үлес қосуға мүмкіндік беретін өте маңызды бастама. Мағжан Орынбасар, Ислам Құдиярбек, Ерболат Жақаш, 77 News.